Ассаламағалейкум, ардақты ағайын. Оңтүстік телеарнасында сот және қоғам бағдарламасы, сөзтар Нұрлан Әлімбаев. Медиация дегеніміз не? Медиатор деген кім? Біз бүгінгі бағдарламамызда осы және өзгеде сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Ендеше студиямызға келген спикерлермен таныс болыңыздар. Оразалы Мақанов, Еңбекші ауданы Жұлдыз аумағының төбе биі, кәсіби емес медиатор. Зүлфия Бегмұрзаева, Шымкент қалалық Қазақстан халықтары ассамблеясының жанынан құрылған аналар кеңесінің мүшесі. Еркін Отарбаев, Еңбекші аудандық сотының судьясы. Айгүл Әбдікәрімова, Шымкент қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасының ақат бөлімінің маманы. Қош келіпсіздер студиямызға. Сөз арасында айтып өттік, жалпы медиация туралы арнайы заңның қабылданғанына 10 жылға жуық уақыт болды. Нәтиже қандай? Алғашқы сауал Еркін мырза өзіңізге. Саламатсыздар, құрметті Шымкент қаласының тұрғындары. Медиация заңы қабылданғаны 10 жыл болды. 2011 жылы 28 қаңтарда қабылданған. Қазір бұл бағытта жұмыстар жүргізіліп жатыр деп айтсақ болады, ауыз толтырып айтатындай. Себебі медиация деген өзі ұғым не деп сұраққа жауап берейік. Медиация деген өзі қазақта татуластыру, яғни бітімгер деген мағынаны білдіреді. Соған байланысты бұл заң қабылданған, яғни дау-дамайдың алдын алу мақсатында, яғни тараптардың арасында өзара бейбіт жолмен шешу. Қазіргі кезде статистикаға қарайтын болсақ, әрбір 4-ші қазақ сотта жүр, соттасып. Оның ішінде жақын ағайын, жақын туыстар, жақын жолдастар. Бұл медиацияның өзінің ерекшеліктері сол қарым-қатынас сақтап қалу. Яғни сотқа дейін дау-дамай жеткізбей, арада қарым-қатынасты реттеу, оның ішінде ең өзекті мәселе қазіргі кезде бізге батып отырғаны отбасы мәселесіне қатысты. Яғни отбасынан басталады, отбасы ұлт ұйқысы дегендей. Көп пайызы осы салаға қатысты ма? Осы салаға қатысты болған кезде қазақ бекер айтпайды ғой. Отбасынан басталады, отбасы ұлт ұйқысы дейді. Ал тәрбие тал бесіктен басталады дейді. Сіздер қарап отырсаңыздар, әрбір болып жатқан істің барлығы, сотта болсын, сотсыз болып жатқан дау-дамайдың барлығы болып жатқан әрбір отбасының бір мүшелері. Бағана айтып кеттім, статистика қараған кезде әрбір 4-ші қазақ сотта жүр. Қазақстандықтар да. Соның барлығы дау-дамай, ең көп даулардың болып жатқан отбасындағы мәселе, оның ішінде одан бөлегі ажырасу ғой. Ең бірінші алимент ажырасу, одан кейінгі дау-дамай, қарыз берешектері, жер телімдеріне қатысты дау-дамайлар, солардың барлығы келіп жатқан әрбір бір отбасына септігін тигізетін дүние. Түсінікті, рахмет, сөзіңізді бөле тұрайын. Бізде ақат бөлімінің бас маманы Айгүл ханым келіп отыр. Статистикалық мәлімет қандай? Статистикалық мәлімет, мысалы 2019 жылы қаламызда... Қателеспесем, 2020 жылдың статистикалық мәліметі бойынша Қазақстанда әрбір 3 шаңырақтың бірі жыл өтпей ажырасады екен. Жұптар, иә? Әрине, қазір ажырасу көп. Дәл біздің Шымкент қаласы бойынша мәліметке сүйенетін болсақ, мысалы Шымкент қаласында 2019 жылы 2843 отбасы некесін бұзды. Ал 2020 жылы 12 айда 894. Бұл азайды деген мәселе емес, себебі бірлескен өтініш бойынша бізде қазір азаматтық актілерде мемлекеттік тіркеуден өтеді, ал сот шешімі бойынша тек некесіне белгісін ғана соғып қоя саламыз. Сот шешімі қазір өте көп келуде. Себеп? Не себеп? Себеп, бізге себеп болғанда әртүрлі себеп, неше түрлі адам өмір сүрсе, көп жағдайда, әлеуметтік жағдай жоғалды, басқа бір себеп сыр бар ма? Бізге ажырасқанда бізге сот шешімі дайын болып, тек ажырасып болып, заңды күшіне енген кезде келеді ғой, ол мәселе. Бізге де бірақ азаматтар келіп жатады, некесін бұзамыз деп. Бізде бала болмау, сәби болмау, ішкілікке салынуы, оған қоса тағы да отбасы кекілжің бір-бірімен араласып, бір-бірін кешіре алмаудан бірінші сотқа барады ғой. Жалғастырып кетсеңіз. Енді бұл мен сұрағым еді, негізі енді Айгүл ханымды мазаламай қойық. Өйткені соттарға келіп түскен материалдар біздер өткіземіз. Қазір өздеріңіз білесіздер, жаңа кодекске өзгерістер енгізілді. Яғни сотқа іс қабылданған кезде 10 күнге дейін татуластыру рәсімдері жүргізіледі. Яғни қазір әрбір сотта 2 судьядан татуластырушы судьялар тағайындалған. Шымкент қаласының соттың төрағасының нұсқамасы бойынша сондай бекітілген. Яғни ол іске түскен материалдардан зерделеп қараймыз. Соның бірі Еңбекші ауданы бойынша мен бітімгер, татуластыру судьяның бірі мен боламын.
негізгі түсіп жатқан істердің көбісі енді шынын айтқан кезде адвокаттардың жазып берген несінде енді олар да дұрыс қой. Орта бір жүйеде өздерінің арнайы бір белгісі үлгіде жазылады. Ең көп жағдайда көрсететіндері мінез құлқымыз келіспеді отбасында, ұрыс керіс дейді. Бірақ мен өзім анализ жасаймын, көп жағдайда біздер енді шындығын айтамыз ғой енді. Біздер бәрін істің үстін зерделеп, анықтап, содан кейін барып шешім қабылдаймыз. Ол мүмкін болатын болса, міндетті түрде олар сотқа келген кезде ажыратып жіберу емес. Бізге олардың отбасын сақтап қалу. Яғни ортақ балалардың болашағын ойланып, екеуінің бірге сол балдарының толыққанды отбасында тәрбие алу мақсатында түсіндірме жұмысын жүргіземіз. Бірақ зерделеу барысында көп жағдайларда келген кездегі қазіргі жастардың арасында болып жатқан материалдық жағдай. Көбісі материалдық жағдай, одан кейінгі арада түсіп жатқан ата-енелердің көп араласуы іске. Сонымен қатар енді қазіргі көп жағдайларда жастардың ішімдікке салынуы, құмар ойындарға кіріп кетуі және енді басқа азаматшалармен көңіл қосқан жағдайлар. Осы ең көп басты жағдайларда осыған келіп тіреледі. Түсінікті. Айта беріңіз. Негізі бағанағы өзіңіз айтқандай тәрбие дейді. Қазір айтқан екен, ел болам десең, бесігіңді түзе деген. Ал бұл тәрбие деген өте үлкен ұғым. Түрік тіліне келтіріп не алған кезде оның көктеу деген мағынаны түсіндіреді екен да. Бірақ біз әрбір кезде мысалға келсек басқа бір елдің, бірақ мен айтайын деген біздің өзіміздің елдің баяғы билеріміздің осындай дау-дамайлар шешкенді неге паш етіп айтпасқа деген сияқты да. Мысалға айта кететін болсам, бір ауылдан келе жатса, бір жас келіншек баласын жетектеп кетіп баратыр екен. Сөйтіп сұрайды екен, қызым қайда кетіп барасың? Сөйтсе үйінде ұрыс керіс болып, енесімен тіл табыса келін еліне қайын жұртына кетіп баратыр екен. Сонымен сол тоқтай тұр депті. Мен қазір мынандай бір хат жазып берем. Осы хатты алып атаңа апарып бер депті, атаңа. Жарайды деп, ол барып жазып берген хатын алып алып, үйіне бармай, қайттан өзінің түскен келін болып түскен жерге еліне барып, сөйтіп атасына берген екен бағана хатты. Мынаны осындай беріп жіберді депті. Сөйтіп бағана атасы алып қараса, оқиды ғой енді алғаннан кейін хатты. Сөйтсе жазып қойыпты. Қойдан қозы туады, шөп жейді күн. Иттен күшік жейді, нәжіс жейді күн. Ауылдарында бір ақсақал, бір ер азамат табылмады ма, бір әйелдің аузын жабатын деп жазып жіберген екен. Сөйтсе бағанағы атасы алып алып, ой қызым-ау, біздің деп сол өзі айтады дейді. Біздің сүйегімізге таңба басатындай іс қалдырдың ғой, біз ертең күн елге, жұртқа, биге не айтамыз деген екен. Сондағы бір ауыз сөздің өзімен қандай бізде тәлім тәрбие болған сол кездегі. Келсіз қойған. Түсінікті, өте орынды. Оразалы мырза, сіз жұлдыз аумағының төбе биісіз. Жалпы медиация тәртібімен бір қатар істердің басқасында жүрсіз, естуімше солай ғой? Солай. Ағамыз бір мысал айтты. Біз кезінде көкіректі ұрып мақтанамыз. Ата-бабамыз ондай болған, ата-бабамыз мұндай болған деп. Не себеп болған? Қателік қай жерден кетті? Енді қателік кеткенде... Жалпы өзіңіздің өмірлік практикаңызға сүйеніп айтыңызшы. Егерде мынау айтатын болсақ, қазіргі жастар ең бірінші жаңағы өз ата-анасынан алған тәрбиемен өмірге қадам басады. Қызды да, баланы да өсіріп отқан ата-ана. Келін түсіріп алады да, жаңағы келіннің сөзін сөйлеместен ұлының сөзін сөйлейтін ата-аналар бар. Ал қызының сөзін сөйлейтін ата-ана бар. Сонымен екі жақтың жастар жаңағы көкірек болып өсіп, семья құрған кезде бір-бірін түсінбей жатқаны сондықтан деп түсінемін мен. Кешірімшілдік, бір-біріне деген кешірім дегенді біле бермейді. Әсіресе ол семьяда бірінші әйел баласынан гөрі біз ер азаматтарды мен өзім көбірек кінәлаған болар едім. Себебі ер азамат сылтауратып, жұмысты сылтауратады, жора жолдастарын сылтауратады, сөйтетті үйге көбірек көңіл бөлмейді. Жанұясына, бала-шағасына, жұбайына дегендей. Шапалақ. Содан не дейді? Шапалақ, екі жақтан бірдей дейсіз ғой. Екі жақтан бірдей деген жоқ, бірдей деген болады. Ол өзі егер сол уже жайлап уақыт келе, жаңағы жас екінші тарап жаңағы кешігуіне, жаңағыдай семьяға көңіл бөлмегендігінен екінші жақтың шапалағы шығады, содан кейін жаңағы өзіңіз айтпақшы.
Сондықтан бірінші ер азаматтар семья құруды, семьяны ары қарай алып кетуге өзінің бар күшін салу керек. Егер табысы жетіп тұрса, қарны тоқ, киімі бүтін, бала шағасына көңіл бөліп тұрса, ешқандай, мен өзім ойлаймын, ешқандай қыз балдары, келіндер басқа жаққа көңіл бөлмес еді. Себебі олардың да жора жолдастары бар, қатарлары бар. Солардың жүріс тұрысына қарап, мен неғып сондай емеспін, мен неғып сондай болмаймын деген ой туады ол қыз келіншектерде. Одан кейінгі ой бұзылады, и оны бұзатын адамдар да табылады. Қазірдің өзінде өмірде түзеуден бұрын бұзуға адамдар көбірек шығады. Себеп? Себеп ол адамның өзінің психика немесін бұзып алғандығы. Әй қарағым, қиында болса шыда. Бұл өмір ертең балдарың өседі, басқа болады, сен осы шаңырақты сен ұстап қаласың деп айтудың орнына, әй, ішіме сыйған балам, сыртыма да сыясың дейді. Сондай ата-аналар бар. Содан ол шалқая береді оны кейін. Жалпы төбе биі ретінде қанша істердің басқасында жүрдіңіз? Енді қанша деп айтсам, енді санын бұрын негізінде оның арасында әртүрлі жағдайлар. Жалпы келе ме, сенім арта ма төбе билеріне жалпы? Иә, сенім артады. Меніңше сенім артпайтын сияқты. Жоқ, сенім бірден сотқа баратын сияқты. Оразалы, мен бір не қосып кетейін осы жерде. Бұл жерде қазір билерге қатысты болып отыр ғой. Сіз өзіңіз білесіз, өткен жылы жұмыс жоспарына сай біз сіздермен кездесу өткіздік. Еңбек Шымкент қаласының соты. Сөйтіп билердің жұмысын, сіздердің статустарыңызды көтеру мәселесін қойған болатынбыз. Сонымен қатар сіздерді кәсіби емес медиаторлар болғаннан кейін біз сіздерді оқыттық. Яғни біздің Еңбекші ауданы бойынша 21 төбе биі бар екен, төбе бийлер бар да бізде. Жақсы, оқыттыңыздар. Оның оқыттық. Бірақ мен өзім өткен жылғыда біздің анализ жасадық қой бұлармен отырып. Сонда сіздермен 96 іс, 96 жүпті сіздер сотқа жеткізбей сақтап қалдыңыздар. Сіздердің берген статистикаларыңыз бойынша. Яғни нәтиже бар ғой. 96 жүпті сақтап қалды, ажырастыруға. Солай екен. Бірақ неге 4 қазақтың бір сот жағалап жүр? Соны айтсаңызшы. Неге? Сол мәселеде, мысалы үшін, бұл жерде әртүрлі жағдайлармен жаңағы соттасып жатады. Ұрыс керіс бар, төбелес бар, жаңағы жер дауы, жесір дауы деген сияқты мәселелер өте көп. Төбелес дедіңіз. Кіммен кім төбелеседі сонда? Жастар мен жастар төбелеседі. Жалпы отбасындағы әйел азаматша мен ер азаматша төбелесе ме сонда? Жоқ, жастар мен жастар төбелеседі. Ол жастар мен жастар төбелескеннен кейін оның семьясына да ықпал тиеді ғой. Себебі біреуге жарақат түсірген болса, ол семьядан үлкен қаржы шығарып, оларға ананың денсаулығын орнына қоюға қаржы шығарады. Одан кейін ол семьяға да әсер етеді ғой. Ата-анасына да, және жұбайына да әсер етеді. Ондай жағдайлар да көп. Үйдің қаражатынан жұмсалады ғой соның бәрі. Осының бәрі де семьяның нықтыруына сәлде болса септігін тигізіп тұрады. Жаңағы өзіңіз айтып өткен 96 іс. 96 істің жаңағы сотқа жеткізілмеген. Мен бір сұрағымда, бір сіздің бағанағы айтқан нәрсеңізге мен келіспеймін, мүмкін болса да айтып кетсем осы жерде. Темірді қысып тұрғанда басу керек дейді ғой. Сіз айтып тұрса, енді ерлі зайыптың арасында осындай мәміле болмағаннан кейін ұрыс керіс болады да ажырасады дейсіз жастар. Енді сіздер билесіздер ауылда осындай көкірек ояу, көз ашық отырған. Халық сіздерге әйтеуір барып мұңын айтады. Бұл кісілердің қолында ешқандай рычаг жоқ қой, бар ма? Жоқ, рычаг болғанда бұның бір ауылдың бұлар сол халық сыйлаған ғой. Билер халық сыйлайды. Ауыл ел сыйлайды. Көшенің екінің бірін сыйламайды ғой. Дұрыс па? Дұрыс. Бізде ауыл сыйлайды. Сол ауылдың адамдар, тұрғындары. Сол мен сізге айтайын дегенде, сізде ұл асырап осы, қыз асырап осы да. Біздер айтамыз, сәл көніңдер, сәл шыдаңдар дейсіздер да. Бірақ мен ол сіздің пікіріңізбен келіспеймін. Неге? Өйткені әрбір бала, әрбір ата-ана бала болса ұлының бақытты болғанын қалайды. Қыз болса қызын да бақытты болғанын қалайды да. Сонда қазақ айтқан екен, әрбір қызын ұзатып жатқан кезде, қызым, текті елдің ұрпағын көбейтетін келіні бол деп батасын беріп шарықтаған деп жатамыз. Дұрыс па? Дұрыс айтасыз. Ал сіз қазір айтып отырсыз, сәл шыдасында деп, сонда біреудің қызын ол ұру үшін, болмаса соған мазалау үшін алмайды ғой. Сол кезде жастар, мүмкін біздер сол жастарды дұрыс тәрбие беріп, дұрыс жолға қойып, оның алдын алуымыз қажет шығар қазіргі кезде. Дұрыс айтасыз. Сіздің сөзіңізді бөлейін.
бұл жерде мен ұру соғу жаңағы семьядағы екі жас бір бірін қол көтергендігін жағын айтқан жоқпын. Қаражаттың жетіспеушілігі жаңағы Әлеуметтік жағдай. әлеуметтік Материалдық жағдайда жағдай. сәл шыдап тұрса, балдары өсіп, сәл қиналған жағдайда ол орнына келеді деген ойды айтып жатырмын мен. Түсікті. Ал оның арасында жаңағы оны әрбір ата-ана айта бермейді, жаңағы ойбай сен ондай қылсың, сен бұндай деп. Ол сондай ата-аналар бар, кездеседі. Жаңағы ішіме сыйған балам сыртыма да сияды деген сөздерді ашып айтатын ата-аналар да бар. Түсікті. Қазақстан Халқы Ассамблеясы жанынан аналар кеңесі құрылды, ардагерлер кеңесі құрылды, әкелер кеңесі деген тағы бір кеңес бар. Көп осындай. Көп. Неге? Сіздің ойыңызды білгім келеді. Жағдай осылай. Түсініп отырсыз. Осындай қаптаған кеңестер керек пе жалпы? Керек болса қаншалықты тиімді? Қаптаған кеңестер дұрыс жұмыс істеп жатса, оны тыңдайтын құлақ болса, ол әрине керек. Баяғыда біздің ата-бабаларымыз обал, сауап, ұят деген үш-ақ сөзбен бүкіл үйін, отбасын, елін, аймағының барлығын ұстап отырған. Неге? Ол кездегі біздің халықтың түсінігі үлкен айтты, соны тыңдау керек. Сол жолмен жүру керек деген болатын. Ал енді біз 70 жыл Совет мемлекетінің тәрбиесін алдық та, жоқ, сен өз ойың дұрыс емес па? Сенің ойың дұрыс тура келмей тұрмас айтқан нәрсеге, сен ойыңды дәлелде. Сенің құқығың бар. Бәрін деп, қызды да, келіншекті де, баланы да бәрін сөйлетіп қойдық. Ал бұрын есіктен әкелеріміз кіріп келе жатқанда, біз орнымыздан тұрып тұратынбыз. Қазір сондай бар ма, сондай әке, сондай бала? Сондықтан мынау жаңағы көп өзің айтқан кеңестерді құру себебіміз де сол. Бірақ сол кеңестердің ішінде сондай, қазақта мынандай сөз бар. Сөз жүйесін тапса дейді, мал иесін табады дейді. Жүйелі сөз айта білетін, адамның жанына тигізетіндей, оның ұятын ұялта алатындай, оның бір ар ұжданын оятып, кәдімгі адамды адамгершілікке шақыра алатындай ақсақал, сондай аналар қазір көп па? Сондықтан үйім көп бола берсін, бірақ сол үйімнің ішінде тәрбиеге адамды тартуымыз керек. Баяғыда жаңағы мына інім айтпақшы, бір келіншек кетіп бар жатыр дейді, бір молдаға келіп айтқан екен. Мен күйеуіммен ұрса берем, мені күйеуімді оқып бір нәрсе істеп беріңізші деп. Жарайды балам депті. Айналайын мына бір тасты оқып берейін саған деп, оқып жаңағы тасты беріпті да, күйеуің ұрыс бастаған кезде сендер мына тасты аузыңа сала қой, болды. Содан ары қарай ұрыстарың тоқтап қалады деп. Сонымен ол шынында да жаңағы күйеуімен неге ұрысып қалатын жағдай болған кезде аузына жаңағы тасты сап қояды да отыра береді. Ол жауап қайтармайды. Бағанағы өзің айтпақшы шапалақ екі жақтан шығады деген ер азаматтардың қайсысы болғанда да сәл де болса шыдамсыздау. Ол шыдамсыз біраз нәрсе айтып қойған кезде әйел де шапылдап бірдеңелерді айтып тұрса, әрине ол жерден шапалақта шығады, бәрі шығады. Сондықтан ана тасты салып сорып отыра береді, жауап қайтармайды. Бір күн сондай болады, екі күн сондай, тағы сондай жалғаса бергенде ана күйеуі ойлаған екен, ай қой, мен осы ұрсып жатам, артық сөйлеп жатам, бұл маған ештеңе демейді ғой, қой енді мен де қояйын деп, сонымен ол да аздап қоя бастап, сонымен екеуі ұрыспайтын болып кетеді. Міне сол сияқты әдіс айламен болсын, ақылмен болсын, біз балаларды өзіміз тәрбиелеуіміз керек. Біз жаңағы 70 жылдың соңында кетіп қалдық. Себеп сол? Себеп сол. Басқа себеп жоқ? Бізге осы жоқ. Басқа себептер көп. Қытайлар айтқан екен. Қандай әңгіме басталса, оның аяқ жағы ақшаға кеп тіреледі деп. Барлық 99% қазір жетіспеушіліктен болып жатыр. Ал енді сол жетіспеушілікті жаңағы көтеретіндей, соны күйеуіміз ақша тауып келмеді, ана пәлен әпермеді, түгілен әпермеді, жаңа мына кісі жігіттерді кінәлаймын деп тұр. Мен сізге айтарым, мен жігіттерді емес, мен әйелдерді кінәлаймын. Неге? Өйткені үйдің берекесін келтіретін де, отағасын, отбасында көтеретін де, бәрін жасайтын қыз келіншектер, әйелдер. Бүкіл әлем әйелдің алдында бас ет. Ата да, ана да, бәрі де. Егерде соны жасайтын нәрсені ер азамат тауып беріп тұрса,
Енді қазір қолынан келгенше тауып жатыр ғой, таппаса ең болмаса ана 42 мыңды болса да алып жатыр ғой. 42 мыңды. Жоқ, мысалға деймін мен сізге. Ал енді жоқты біз қазір қайдан табамыз? Ал айтыңызшы өзіңіз. Жоқ емес, бар. Тек қимылдау Жоқ, керек, әрекет қылу керек, жалпы істеу былай керек. алып қарағанда, қазір бізде сәл ситуацияның қиын болып тұрғаны рас. Ал енді сондай жағдайда, баяғыда Мұхаммед пайғамбарымыз үйіне бір қонақ келгенде, ана қарбыз алып келші деп әйелін жұмсақ, әйелі жаңағы қарбызды алып келіп бүйтіп алып келіп тұрғанда, оны емес басқасын әкел депті. Келесіде тағы әкеледі. Оны анау шатырдың төбесіне шығып сойқнап келеді екен. Соныменен тағы, жоқ, оны емес басқасын әкел дейді. Үндемей тағы кетеді. Сонымен 3 рет жұмсағанда 3 рет қайтып келеді. Бірақ сол үйді, болады, 3-ші келгенде болады енді, осыны мейлі, осыны кесе қояйық деген екен. Ал сонда Мұхаммед пайғамбар өзі біліп отыр екен. Ол үйде бір қарбыз бар. Бірақ енді ол бір қарбызды жаңағы әйелі қайтыр екен деп мына кісіге көрсетіп білдіріп отыр соны. Сонда жаңағы әйелі ана қарбызды білдірмес үшін, бір үйін алып келіп жатқанын білдірмес үшін, бір әкеле жатқанда астыңғы жағын, бір әкеле жатқанда мынау үстіңгі жағын, келесі әкеле жатқанда мына жанымен алып келеді екен. Міне сол сияқты қыз келіншек деген неге жаңағы ананың аяғының астында дейміз? Ол осыншалықты нәрсені түсінуге, осыншалықты нәрсенің бәрін берекесін келтіруге лайық болғандықтан айтамыз. Сондықтан шыдамсыздық көрсетпей, әйел адам сәл болса да шыдамдылық көрсететін болса, сәл де болса береке болар еді. Ал оның орнына қазір күйеуі келіп, мейлі біреуді айтайық жаңағы ақшасы аз болды, біреу ішіп алды, тағы бір нәрсе, сондай себеппенен егер де бір кішкене дау шығып қалса үйдің ішінде, бітті, оны ары қарай өрістетіп жібереді де, не болмаса бірден қағазын ала салады, жүгіреді, мен қазір барып сотқа шағымданамын. Ол сотқа шағымданғанша келіншектің бәріне шалбарды бердік, машинаны бердік, басқаны бердік, енді қанат бітіріп қойдық. Олар ұшып жүр қазір аспанда. Не істеу керек сіздің ойыңызша? Ол түсуді білмейді жерге. Жақсы. Кішкене жерге қондыру керек. Мына аналар мектебі деген 10 жыл болған шығар менің осыны айтып келе жатқаныма. Мына кішкене қолында іс келетін, мына қаржысы барлау азаматтардың талайына айттым мен. Аналар мектебі дегенді ашыңдаршы. Сол жерде біз тұрмысқа шығайын деп жатқан қызбенен әңгіме айтып отырайықшы. Бір ай сабақ берейік жаңағыға. Күні азаннан кешке шейін болмаса да, бір ай, бір сағат сабақ берейік. Ертең барғаннан кейін не болатынын айтайық. Мен бұрын қыздарға айтатынмын, қыздар, жас қыздар жігіттермен сөйлесіп сөйтіп атады ғой. Сол кезде қыздар-ау, папаларың, мамаларыңды алақанына салып бүйтіп көтеріп жүр ма деп. Жоқ дейді. Ұрсып қала ма? Иә. Тағы басқа жағдайлар бола ма? Болады. Ертең сен де сондай боласың. Сондықтан асықпай-ақ қойыңдар. Деуші едім, дәл сол сияқты өмірдегі болатын қиындықтың бәрін қызға да, ұлға да түсіндірсек, сонда сәл болса да, біреуінің болса да құлағында қалар еді. Түсінікті. Бір сөз тоқтап тұр. Мына үйлену деген өзі нәрсе, жігіт өзінің 50% билігін келіншегіне береді деген сөз. Ал келіншек 50% билігін күйеуіне береді деген сөз. Келісесіз бе? Сіздің ойыңызды білейікші. Енді мен толыққанды келісемін. Бұл кісінің пікірімен бағана енді қыздарды, болмаса ер азаматтарды бәрін бірдей бәрін топырақ шашуға болмайды ғой. Бірақ қазақ айтқан екен, төртеуі түгел болмай, төбедегі келмейді деген. Біздің елбасымыз айтқан, елдің бірлігі, елдің ынтымағы. Бізге жарасқан ел болайық, мәңгі ел болайық дейді. Сол кезде сіздердің бағыттарында осы тараптарда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Мысалы, мен көріп отырмын, сотта келіп жатқан істе бір ғана қазақ емес, бір ғана мұсылман емес, әр ұлттың, әрінен, бірақ қай ұлт болмасын, әр елдің салт дәстүрі, әр елдің өзінің, әр ұлттың өзінің несінде ажырасуға қарсы негізінде. Барлық жерде тәрбие бірлікке шақырады, ынтымаққа шақырады да. Өзіңіз білесіз, бағана айтып отырсыз, мен Абай сотында істеген кезде сіз қатыстыңыз. Мен отбасы шуағы деген жұмыс тобын ашқам. Бір күнде 10 жұптан татуластырдым. 10 жұптан. Бірақ біз істемегенде осыны кім істейді деген мәселе көтеріліп жатқан. Қазір жаяудың, жалғыздың үні шықпаса, жаяудың шаңы шықпайды. Бір өзің жүріп адасқанша, елмен жүріп адасайды. Осы ел болып біз осы мәселені көтермесек қазір, кім көтереді? Бұл қазір жастардың барлығы ер болса, ерің жаман, әйелің болса, әйел жаман деген сайын біз жаман болып бара жатқан жоқпыз ба? Біз неге түзу бағанағы айтады ғой, турасын айтып туғанға жақпаған деп жатамыз, көп жағдайда бағанағы ата-аналарға келіп тіреліп отыр ғой.
ата ана мүмкіндігінше тәрбиені беріп жатыр. Ол тәрбиеден бөлек мен сіздерге айтайын, жүрген ортаға да көп нәрсе байланысты. Ол айтылмайды сіздер. Ол айтылу керек жастарға. Сіздің балаңыз кіммен жолдас, кіммен парталас болып отырған. Бағана сіз айтып кеттіңіз, әкелер кеңесі деген, кеңес көбісі керек па деген сияқты. Мен айта кетейін, мен 38-ші мектепте әкелер кеңесін ашқанмын. Негізінде да. Сол жерде мектептің директорымен өткен 4-ші форумға барып қатыстым. Көп балалы отбасы енді әке болғаннан кейін мен жіберген әкімшіліктен соны барып өзім көзіммен көріп қайттым. Бірақ мен оған қуанам барғаныма. Неге? Өйткені мен елде болып жатқан нәрсені көп нәрсені білмеген екенмін. Ол жердегі мүгедек адамдар, мүгедек балдарды асырап алған отбасылар бар, көп балалы отбасылар, солардың бағанағы жалғызбасты отбасы әкелер бар екен. Аналар дей береміз ғой біз, жалғызбасты әкелер де бар екен. Содан кейін сол мектепке барып біздің өзіміздің ер азаматтар көп қой, енді шынын айтқан кезде. Біздің қолымыздан келгенше жәрдем беріп, балдардың отбасындағы аналардың иығына артып қоймай, әкелер де отбасының тәрбиесіне айналсын деген мәселеде осыны көтердім. Сөйтіп, ол жердің директорымен қолдады, сөйтіп ол жұмысты біз бастап кеттік. Қазіргі айтайын деген, ол жұмыс керек дүние екен. Біз статистикалық мәліметті айттық. Айгүл ханым айтып өттіңіз. Бірақ заңды ажырасып, бірақ бірге тұратын да отбасылар бар. Бар өмірде. Келсіз. Келсеміз. Қайтадан некесіміз, қайтадан отбасын құратын азаматтар бар. Бар ма? Бар. Статистикалық мәлімет бар ма? Дәл ол мәліметті біз жүргізбейміз, бірақ Шамамен жобалап. енді мысалы Оннан бірі күніге кездеседі. Бұрын отбасын бұзып бір-бірімен қайтадан некеге тұрып жатқандар. Себебі бөлек тұрдық, болмады, қайтан бөтен болмайды екен деп қайтан жарасып, қайтан тұрып жатқандар. заң рұқсат етеді оған. Рұқсат Осы етеді. жерде Еш қосуға қарсылық бола жоқ. ма? Иә. Осы тема бойынша мен бұрында бір осындай жағдайды айтқан едім. Бұндай жағдай осы соңғы 4-5 жылдың ішінде көбейіп кетті. Иә. Себеп? Оның себебі мынау бізге 21 мың дегенді берді. Иә. Сол 21 мыңды бергенде анау шартты шартсыз деп екіге бөлді оны. Шартсызы мысалы үшін есеп беру керек, шартсызы есеп беру керек, шартсызы есеп бермейді алған ақшаға. Сондай жағдайда семьяны ажыратып, жаңағы қаражатты алып, анеқа жаңағы есеп бермеудің амалын істеп кетті. Сондай семьялар жастардың арасында көбейді. Ажырасып, ойбай бөлек тұрады. Бірақ бірге тұрады. Бірақ бірге тұрады. Осы заңды ма? Әрине ол заңға қайшы келетін. Қайшы келеді. Бұндай жағдайда шара көріледі ме? Шара көрген кезде өткенде біз енді қаралып жатқан істерге қатысты айта кетейін. Бізге бір іс түсті, заңсыз алынған. Өйткені оны бағанағы қайтып тексеріледі ғой. Оны берген кезде олардың біздің бір түсінбейтін нәрсеміз, жұрттардың барлығы сөйтіп айтады да, мен мысалы түпкілікті сіздің деңгейіңізбен мен де толықтан келіспеймін, мен бағанағы енді оған мәлімет керек қой, нақты. Мәлімет болмаса мен қайтып айтамын. Мен болғанға қатысты, мен общий жағдайға қатысты бағанағы айтылып жатыр да, неге? Өйткені мен өзімде іс барысында қарағанда бір семьяны ажыраттым, ол ерлі зайыпты ажырасып кетті, қайтадан ол басқа ер азаматқа, басқа әйелге үйленді. Одан кейін бар басқа әйелге үйленгеннен кейін ол қайтадан басқа әйелмен келіп ажырасты. Мен өзім қараған ісім. Содан мен сұраймын ғой, бұл қалай деймін да? Сен өткенде ғана бір үймен ажырастың. Сен енді 2-3 ай өтті, үшіншісімен, екіншісімен ажырасып жатсың. Сен бұмен ажырасып дейді. Мен дейді бірінші әйеліме қосылып жатырмын дейді. Неге деп сұрақ қоямын ғой. Сөйтсем айтады, менің дейді екінші әйелім дейді, алғаным дейді да. Бірінші әйелім аламай жүрген ақысын бәрін алып кетті сол деді да. Сондағы бірінші бақ, екінші бақ бейбақ екен. Түсіндім енді деп қайтып барып қосылған. Негізінде заң талаптарына сай бізде екі неке болмайды, бірақ некелі. Енді отбасы қоғамның тірегі деген тақырыпты алып отырмыз. Сақтау жолдары туралы әңгіме айтып отырмыз. Жалпы толық отбасылар толық қамтамасыз етілген бе әлеуметтік тұрғыда? Толық емес отбасылар толық қамтамасыз етілген бе? Енді бұл жерде аз қамтылған отбасылар әлде де оларға көмек керек. Көмек керек, қолдау керек. Ал толық қамтылған отбасына... Айтайын дегенім, бізде толық отбасыға қарағанда ажырасқан, толық емес отбасыларға көп көмек көрсетілетін секілді үкімет тарапынан. Келісесіз бе, келіспейсіз бе? Оның барлығына келісе бермеймін. Себебі кейбір жерде бұрмалаушылықта болып кетеді. Сіздің пікіріңіз? Дұрыс айтып тұрсың. Сол толық емес отбасыларға біз көп көмек береміз. Себеп осы да? Себеп сондықтан да олар да жаңағы мемлекеттен алып жатырған жәрдемнің кейде түсінбей қалатын. Не болмаса, мен бір жас келіншекті көрдім. Жаңа 21 мыңның кезінде
170 мың ақша алады екен балаларына. Сонда келіп баяғы әбіршіп жүрген келіншегі жоқ, өзгеріп кетіпті басқа болып. Күйеуімнен ажырасып кеттім деп айтып жатыр екен. Сонда бір келіншек сұрады, неге дегенде 170 емес 270 мың алады екен. Мен 270 мың алам, не қылам ондай жұмыс істемейтін адамды? Ол ештеңе де таппайды. Ажырастым да кеттім деп тұр. Не істеу керек? Осының барлығын түсіндірме жұмысын, осы не қылып тұрмыз мына жерде? Осындай әңгімелерді айту үшін соны халыққа түсіндіріп Әңгіме айтқанда бірдеңе өзгере ме? Енді жұрттың барлығында құлақ бар, Жақсы. сана бар, сезім бар. Сіздің ойыңыз? Судья ретінде айтыңызшы. Сіздер біліп тұрсыз ғой жағдайды. Бұл кісінің енді жауабына Уақытыңыз. нақты түсінікті. Мемлекет тарапынан толыққанды отбасы болу үшін барлық Жағдай программалар, жасалынып жатыр. жағдайлар жасалған. Сіз келіспейсіз. Келіспеймін оған, нақты. Сіздің пікіріңіз? негізі азаматтарға балық беріліп жатыр ғой, енді қармақ беру керек деп ойлаймын. Тек Сұрағым қимылдау керек. Қимылдау керек. Мемлекет тарапынан барлық көмек көрсетіліп жатыр деп ойлаймын мен. Адамдар да өздері қимылдау керек деп ойлаймын, азаматшалар. Кеше ғана берді көмек. Әр баланың санына, мысалы, толыққанды отбасылардың үйде кезегінде тұрып жатқандарға, мысалы, ол да берілген программа бар. Оның үстіне баяғыда ана табысына қарай неғып еді, оны алып тастады да табыссыз беріп жатыр. Енді мемлекет бағанағы Айгүлдің айтып отқанына толықтай келсем, аш балаға балық бермей қармақ бер дейді да. Енді ол дегеніміз өзімізді тонап жатқанмен бірдей ғой деп санаймын ғой. Енді ол дұрыс емес ұғым. Негізінде сол үшін ажырасып бағанағы жағдайда аламыз. Бірақ ертеңгі күні оның бәрі тексеріліп қайтып қалпына келіп жатыр ғой. Ол сол үшін халыққа біз тиімді жағын айтуымыз керек та, түсіндіріп. түсінікті. Уақытығыз бірқатар мәселелер айтылды. Жақсы ата-ана болудың құпиялары қандай? Аға, өзіңіз айтыңызшы. Адал болу керек. Тек бала шағасына ғана емес, елдің ортасында адал болу керек. Таза сөйлеу керек, таза жүру керек. Сонда өз баласына да соны бере алады. Ал сондай тәрбиені көрген ұл қыздары ертең адал жолмен жүреді. Сіздің пікіріңіз? Ата-ана өзі үлгі бола білу керек. Тектіден текті туады. Бірінші баланы тәрбиелеудің алдын ата-ана алдымен өзінен бастасын деген тәрбиелеуді. Отбасындағы әрбір адам өзінің рөлін атқару керек. Әйел рөлін, күйеу рөлін, ата-ена өзінің рөлін атқару керек. Рөлді жоғалтпау керек, адастырмау керек рөлдерді. Түсінікті. Рахмет. Құрметті спикерлер, өкінішке орай бізге берілген уақыт өз мәресіне жетіп отыр. Студиямызға келіп, бірқатар сұрақтарымызға жауап бергендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Істеріңіз берекелі болсын. Рахмет. Құрметті теле көрермен, осымен бізге берілген уақыт тамам. Ашығын айтып ақ сөйлесең, қоғам барлығына тарасы. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.